Үздік радиоэлектроник, тәжірбелі автомеханик және ең епті машина жинаушы. Бүгін Петропавл гуманитарлық техникалық колледжінде кәсіби шеберлік байқа ұйымдастырылды. Сайысқа оқу орының студенттері қатысып, түрлі тапсырмаларды орындады. Мына шеберханада орта кәсіптік білім мекемесінің ең үздік радиоэлектроника анықталып жатыр. Сайыскерлерге мынадай машинаның жүйелік платасын жасау талабы қойылған. Қатысушылар тапсырманы небәрі 30 минуттың ішінде орындауы тиіс. Данат Қалбанов болашақ кәсібінің қыр-сырын жетік меңгеру үшін тәжірибелік байқауға қатысуға бел буыпты. Занимаюсь этим третий год. Мен компьютердің жүйелік платасын жасау мен 3 жылдан бері айналысып келем. Сондықтан сайысқа қатысу мен үшін айтарлықтай қиын болған жоқ. Тапсырманы қарсыластарыма қарағанда жылдам орындадым. Ал мына жерде есептеу техникасы және бағдарламалық қамтамасыз ету мамандығының студенттері компьютердің жабдықтарын жинақтауға кірісіп кеткен. Қатысушылар әр құрылғыны мұқият қарап, тапсырманы тиянақтылықпен орындап жатыр. Себебі шамалы қателік кетсе, компьютердің пернетақтасы қосылмауы мүмкін. Жалпы сайыста 3 құрама бақ сынасуда. Әр топта 3 адамнан бар. Соңында SmartCam командасы тапсырманы ең бірінші болып аяқтады. Біз жүйелі блоктың ішкі бөлшектерін жинадық. Ең алдымен қатты дискті орнына қойдық. Кейін ретімен жеделі жадыны және контроллерлер орналастырдық. Тапсырма айтарлықтай қиын болған жоқ. Топпен жақсы жұмыс жасадық. Кейін сайыскерлер жол ережелері бойынша сынақ тапсырды. Қатысушыларға кедергілерден өтуге 5 минут уақыт берілген. Айта кеткен жөн, байқауға куәлігі бар тәжірибелі жүргізушілер немесе құжатты алу үшін оқудан өтіп жүргендер ғана қатыса алады. Жалпы оқу ордасында кәсіби шеберлік байқауы жылда ұйымдастырылады. Колледж басшылығының сөзінше мұндай сайыстар студенттердің тәжірибесін арттыруға септеседі. Байқау барысында ең үздік студенттерді анықтаймыз. Олар оқуды бітірген соң кейбіреулерін колледжде мұғалім ретінде алып қаламыз. Ал әр аталым бойынша бірінші орын алғандарды облыс орталығындағы өндіріс орындарына жұмысқа орналастырамыз. Айта кетейік, бүгінде колледжде 800-ден астам студент 14 мамандық бойынша білім алып жүр. Маржан Қасымбек, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.